Армысыздар, ардақты ағайын. Эфирде ой түйін бағдарламасы. Бүгін кәсіподақтар үйінде ұлттық мерекеміз республика күні аясында салтанатты жиын өтіп, оған еліміздің өңірлеріндегі еңбек адамының мүддесін қорғап жүрген, құқығын қорғап жүрген, сонымен қатар еліміздің өсіп өркендеуіне үлесін қосып жүрген бірқатар кәсіподақ көшбасшылары мен кәсіподақтың белсенділері марапатталды. Сол марапатталғандардың арасында бүгінгі студиямыздың қонағы Ақтөбе облысындағы Ұлы Қабырға Қазақстан-Қытай бұрғылау компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлерінің жергілікті кәсіподағының төрағасы Омаров Бекболат Кемалұлы қатысып отыр. Қош келдіңіз Астанаға. Марапатыңыз құтты болсын, құрмет ордені. Бұл да сіздің осы кәсіподақ саласындағы еңбегіңіздің бір бағаланғаны, ел деңгейіндегі мемлекет басшысының атынан алып отырсыз. Енді сіздердің мына жұмыстарыңызбен біз танысып отырмыз, Бекболат аға. Бұған дейін осы Қазақстан-Қытай бұрғылау компаниясының қызметкерлері жұмыс берушіге бірнеше талаптар қойып келді. Сол қандай талаптар еді және ол орындауда қандай жұмыстар атқардыңыз? Соған тоқталсақ. Негізі талап қандай уақытта қойылады? Талап қойылады еңбек дауы басталайын деп жатқанда еңбек заңдылықтарын орындауда жұмыс беруші мен жұмысшылардың қызметкердің арасындағы айырмашылық, одан да басқа жұмыс берушінің актілері орындалмағанда, бұйрықтары орындалмағанда, одан да басқа бас келісім, аумақтық, салалық келісімдерде қате жібергенде, әрине осындай еңбек дауы есебінде талаптар қойылады. Бұл жайдан жай қойылған жоқ. Бұл соңғы 3-4 айдың ішінде кәсіподақ арқылы жұмыс берушінің алдында көтеріліп жатқан сұрақтар еді. Бұндай көп қате жібермейді еді, бірақ осы жолы басшылар жайлап немқұрайды қарап сұрақтарды ұшықтырып алды, мәселелерді. Амалсыздан сондықтан еңбек заңының талабына байланысты конференция ұйымдастырып, жұмысшылар өздерінің делегат болып сайланып, заңға байланысты өзінің талаптарын қойды. Негізі 12 сұрақ көтерді. 12 сұрақты көтергенде бастысы әрине жалақыға байланысты, қосымша үстеме жұмысқа үстеме ақы туралы, одан да басқа қосымша ақы туралы, одан да басқа тұрмыстық жағдай туралы, одан да басқа мына әсіресе еңбек шартында, еңбек шартын жасаған кезде жіберген қателіктер. То есть бұрынғыдай емес, соңғы мезгілдері жалғыз біздің компания басшылығы емес, одан да басқа барлық жерде болып жатқан шығар. Еңбек шартын 3 айға, 4 айға арналу жұмыс есебінде жұмысшылар алады. Әрине ол өте қызметке өте қиын. Ол 3 айдан кейін қайта жұмыссыз қалады, жалақысыз қалады. Көбінен енді әртүрлі жағдайда болғасын, оның кесірі сол ұжымға, кәсіподаққа тиеді. Енді біздер алдында осы сұрақтарды бәрін өзім, мысалы, мына еңбек шартын жасасқан кезде еңбек министріне звонить етіп, Тамара Дүйсеніне мен қосымша қатал болғам. Жұмыс берушінің жасап отырған дұрыс па, бұрыс па, қате ме, қате емес пе? Кеңес алып алдыңыз. Кеңес алып алдым. Бірақ алайда ол кеңестің сол жақтан келген қатты мен Упрен-турда еңбек инспекциясына берген шет жағасын. Бірақ арнайы хат жазған жоқпын да, сондағы инспекторның жасап жатқан жігіттер айтқан. Сендер мысалы осы Ақтөбе облысында қате болып жатыр. Жалғыз біздің компаниямыз бәрі жерде. Сіздер мына осы хатқа байланысты мән беріңдер деп. Өйткені соңымызда олардың жасаған тексеру кезіндегі жазғандары жұмыс берушіні қолдап отыр. Олар дұрыс жасап отыр. Осындай әңгімеден кейін, осындай нелерден кейін, еңбек дауы шықты. Енді біздер енді бұл бірінші емес, 21 жылдың ішіндегі компания вообще құрылғанда 21 жыл болды. Ішіндегі мынау 6-7 еңбек дауы. Біздер енді өзің басынан бастап жасап қатырғасын, мен ұжымды, қызметкерлерді өзімді соған үйреткенмін. Біздер татуластыру комиссиясын біздер конференциядан кейін талапты
хат жазып жұмыс беруші едік. Заң бойынша 3 күн күттік. 3 күн болмағасын. Олардан жауап болған жоқ. Жауап болған жоқ. 3 күннен кейін мен татуласу комиссиясын құру сұрадым. Негізінде олар ол алдында ол юристтермен ақылдасқан екен, үлкен қате жіберіп алды. Ол деген татуласу комиссиясы деген ол еңбек болған кезде құрылатын комиссия ғой. Оның өте салмағы бар. Біз конференцияда сол комиссияның 11 адамнан тұратын мүшесін бекітіп тастадық. Сосын негізі 1-7 бойына мен кәсіподақ төрағасы есебінде дау басталғаннан кейін кәсіподақпен жұмыс берушінің арасында келісімсөз жүргізе бастадым. 12 сұрақтың 3 сұрағын мен мына келісім шартқа қол қойып алып тастадым. Неге? Өйткені кейбір сұрақтар өте қиын сұрақтар да, ол өзі несін түсінікте, кейбір сұрақтарды ол осы келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап жасайын деп уәдесін берді. Бірақ оның бәрі қатталған, мөрі басылған. Сондықтан мен қызметкерлерге шықтым. Сол 9 сұрақ қалып, сол 9 сұрақпен татуласу комиссиясын құрып, соны жұмыс жасадым. Келіссөз қанша уақыт жүрді? 15 күнде жүрді. Негізі заң бойынша 1-7-тен кейін, 1-7 күн парақтан кейін неге жауап тастауымыз керек, арбитражный комиссия кетуіміз керек. Бірақ енді жасыратын жоқ, енді біз таладан бері жасап жатырғасын басты міндет, әсіресе төраға есебінде сол жерде біткен жақсы көремін да. Өткен арбитраж комиссияда өте ол біздің заңға байланысты құратын болса өте қиын сұрақ. Біздің республикада менің түсінігімше 2-3 рет сонда арбитраж комиссия құрылды деймін. Ол сұрақ ол құрау үшін жұмыс беруші қашады. Акиматта кішкене басқаша көзқараста болады. Әртүрлі адамдар қатысады. Көбі еңбек қатынастарын шамалы біледі. Немқұрайды қарайды. Сондықтан өзіміздің комиссия олардан қат келді, 7 адамнан құрылған, 14 адам біз 15 күн бойында осы сұрақтарды қарадық. Ақырында протокол қаттама жасап, соған қол қойдық. Енді бұл жерде мәселе кім жеңінде емес. Бұл мәселе қанша дегенмен көп сұрақтар өзінің жауабын тапты. Бүгін емес, ертең мынау емес, бірақ енді алдағы уақытқа бір сенімділік пайда болды ғой енді, мысалы келесі жылы орындалатын талаптар. Әрине енді қазір ол қалай айтсам ба, негізі кәсіподақтың басты міндеті әлеуметтік әріптестік орнату. Негізі әлеуметтік әріптестік деген не? Ол басты принципі, қағидасы мына несі еңбекшілердің құқығын орындалуы. Заңды түрде. Егер де ол келіссөз жүргізіп, онда жұмыста жүре бастаса, даже комиссия құрса да, түсініспеушілік болса да, комиссия арасында шешілсе, ол өзі ілгері. Өйткені бүгін емес, ертең шешілетін. Екіншісі, біздер енді әлеуметтік әділдікті іздеу. Кәсіподақ есебінде. Үшіншісі, мәдениеттік еңбек қатынасын дамыту. Қанша айқайласқанмен жұмыс берушіде ақша бар, жұмыс берушіде күш бар, жұмыс беруші шешеді. Даже әкімге барғанның өзінде әкім сол кісімен шешеді. Просто сол кісінің қасында мен отырмаймын алдында, басқа кісі отырады. Ол ешқандай айырмашылық жоқ. Бәрі сол кісінің шешімін қабылдауына байланысты. Тіл табыссақ, айналып келгенде ол кәсіподақтың сұрағы емес, ол сол қызметкерлердің сұрақтары. Қасындағы енді 6 адам, 7 адам, әрине ол өзі ұжымның қойған, өздері қойған адамдары. Мысалы мен бір күнде 5 сағат сөйлеген күндерім болды. Бір күнде таңертең сағат 10-нан бастап кешке 4-5 сағат сөйлеген күндер болды. Потому что ол онда комиссия барғасын, олар жұмыс берушінің адамдары, институт бітірген, тәжірибелі адамдар. Олар заңды жақсы білетін. Даже мына сұрақ не қойып отсын дейді. Сіздер барғасын, ол сұрақты неге шықты, оны норматив актігі или басқа заңдылыққа қарап, сен оны дәлелдеп беруің керек. Дәйектеме болса, заң нормаларын тарқаттыңызға қалып отыр. Сондықтан әрине сол 5 сағат деген амалсыздан өзін алды. Бірақ енді жасаған жоқ, осы әр уақытта осы жігіттерді енді қасында жүрген жігіттер ғой, жұмысшылардан шыққан. Мұнда қанша қызметкер істейді, мұнайшылар?
Біздің компанияда кезінде 2750, қазір бүгінгі таңда уже 550 адам жұмыс қалды. Енді ол мысалы бүгінгі рыночный нарықтық заманның заңдылығы. Бірінші көбірек алады, сосын барып жыл сайын жария қысылады. Неге? Ол жұмыс көлеміне байланысты, компанияның қаржылық жағдайына байланысты өзгеріп отырады. Енді сіздер сол талаптарды орындау кезде татуластыру комиссиясының құрамына кімдер енді және кімдер қолдау көрсетті? Енді облыстық кәсіподақтар орталығы. Негізі конференция аумақтық мысалы кәсіподақтың конференц залында өтті. Мен әдейі сол жерде өтсем. Неге? Келген 50, 60, 70 делегаттар аумақтық кәсіподақтың қызметін көрсін, оның конференц залын көрсін. Олар мысалы енді олармен келісе келсін, олар уже сұрақтарды біліп отыр. Олар не отыр? Мысалы Алтынбек Аманович өзі қатысты, председатель, төраға. Кәсіподақ төрағасы өзі қатысып, көп сұрақтарды сол конференция деген 3-4-5 сағат болатын жұмыс қой. Сол жұмысқа өзі қатысып, кейбір сұрақтарды мысалы бағыттама берді, ақыл берді. Неге? Потому что ол енді олап қойғанда аумақтық кәсіподақ деген не? Ол әкіматпен жұмыс жасайтын кәсіподақ. Мен жұмыс берушімен жұмыс жасайтын кәсіподақ. Олар енді үкіметтің жұмыс сағасын, үкіметтегі жаңалықтарды, үкіметтің саясатын, бағыттамасын бәрін жақсы біледі. Сондықтан ол әрине не болса да кәсіподақтар жұмысшыларды айқай-шу болғанмен, еңбек дау болғанмен, оны жұмыстан шығармай, ешқандай айқай-шу шығармай сұрақ шешілсе, онда жұмыс орында болады, жалақысы да өседі, басқа сұрақ. Енді тараптар келісімге келдіңіздер, орындалатын болды. Ол қандай талаптар? Жалақы өсіру мәселен бұрын қанша алып, қазір қанша пайызға өсірдіңіздер? Енді 1 январдан бастап, мысалы біздер негізі, мысалы Пұрқол компаниясы болғасын, бізде ең бастысы Симпесактиум мұнай-газ бар. Жұмыс беруші, мердігеріміз. Негізі біз сол компания 1 қаңтардан бастап қай процентке өссе, бүкіл қасындағы мердігерлер компания бәрі сол пайызға. Неге? Потому что біздің жұмыс беруші бас генералды, ана генерал тіпір еткізбейді. Менің міндетім соның есебінде біздің жұмысшылардың жалақысы ана жігіттерден төмен түсіп кетпеу. Ол жаңа 12 талаптың бірі, бірақ келесі жылдан басталады. Енді оған дейінгі мысалы қосымша бір ауыр жұмыста кейбір мысалы бізде жоғары бұрғыштың көмекшісі деген бар. 4 адам жасайды, соның 2 жоғарыда жасайды. Мысалы соларға қосымша ақы қосылатын болды. Мысалы 30 мың, 50 мың, 60 мың егерде бір орысша айтқанда бір спуск подъемға қатысса, жоғары шығып жұмыс жасаса, даже 1 айда билет шықса да, осындай. Сосын енді мына көбінесе сосын мысалы кейбіреулер түнде жұмысқа шығады. Күнде жұмыс жасайды, түнде ол енді үстеме жұмыс, үстеме ақы алу керек. Кейбір басшылар арыз жазбайды, мына қағаз жазбайды да, соның ақшасы төленбей қалады. Мысалы қазір соңғы 2 жылда бізде тампонаж учаскесі бар, сонда жұмысшылар қазір сол соңғы 2 жылдың жалақысы қайта қаралып, қайта қосымша алатын болды. То есть бұрын жасалмай отырған. Негізі былай ғой, мысалы 500 жұмысшы болса, әр жерде бір 150 басшы болады. Жұмыс берушіден басқа оның қасында бізде қазір 36 Қытай маман жұмыс жасайды. Одан басқа 160 Қазақстан басшысы жұмыс жасайды, инженер. Міндетті түрде анау қателеспеген, мыналар дұрыс ақыл бермейді, кейбір мына қағазын жазбайды, несін етпейді. Сосын жұмысшыларды ашуындыратынды сол. Егерде бүкіл заң бойынша жасалып отырса, ол жұмысшылар деген бар, бізде оның үстіне Ақтөбе облысында былай негізі былай алып батырған не жоқ. Енді жасыратын жоқ, соңғы бір 2 жылда жалақының көлемі өсуі облыстық акиматтың қарауына түсіп кетті. Олар жылдың басында білет итеріп жібереді. Енді біздер оның үстіне қосыламыз. Мысалы былтыр мен негізі акимат қарамай уже желтоқсанның 15-інде шешіп тастаймын.
қанша пайыз өседі, қалай болады, не болады деп, иә. Өйткені оларды алаңдайтын жоқ, ол үкіметтің адамдары ғой. Сіз қанша болды істеп жатқанға кәсіподақ төрағасы? 21 жыл болды. Кәсіподақта құрамында. Иә. Төрағасы болып? Жоқ, төрағасы болды. 2001 кірдім. Өйткені мен оның алдында 6 жыл жарым глав инженер болдым. Бас инженер. Мұнай-газ саласында болса. Сол компанияда мен бас инженер болдым да. Ана айтады ғой, қайта ұйымдастырудан кейін тәжірибеңіз бар ғой, білесіз. Иә, енді еңбек қорғау, сосын мына ішкі қарын деймін, ішкі жағын. Сондықтан ол мәселе, мысалы жұмыс берушінің өзімен сөйлескенде, ол енді менің біліктілігіммен білімдігімді мойындаса, ол мына коллективке жеңілдеу. А егерде мені ол менсінбейтін болса, егер мен төмен санайтын болса, онда күн сайын айқай шу болып тұрады. Бірақ енді мысалы менің өз басым 12 айда, мысалы 11-10 айында мен обязательно 10 рет, 12 рет буровой аралаймын. Мысалы жұмыс орны, қызметкерлердің жағдайын, жұмыс жағдайын, олардың әлеуметтік. Өйткені олар жылына мысалы менің кабинетіме 200 адам кірсе, әрбір сұрақпен, қалған адамдар енді алысқа жібермеу керек. Өйткені әртүрлі нелер болады. Мысалы, енді жалақы жасыратынша Ақтөбе облысында Маңғыстау мен Атырау арасында 20 жыл жасап келатырмыз ғой. Мысалы 2008-ге шейін бірге болдық. 2008-ден бастап айырмашылық бар. Мықты айырмашылық болып кетті. Біз енді бүкіл үкімет болып осы айтымыз қуып жете алмайдық. Бірақ енді осы теппен кете берсе, 2 жылда қуып жетеміз. Мысалы биылдың өзінде енді біраз сұрақтар шешілу керек. Енді 12 талаптың барлығы орындалады ғой. Соның 9-ы орындалып, жаңа жылға дейін орындалады. 3-еуі жаңа жылдан соң. Жоқ, 3-еуінің 1-еуі уже қазір орындалып, уже ертең осы Ақтөбе барғаннан кейін бәрі сол орындалған общежитие қалай тұрмыс туралы, мысалы басқа не жағдайда тұрып өзім қарап шығамын. Неге? Енді мұнайшылар көңілдері қорыңды ма қазір? Енді былай, егерде 550-520 адам болса, әрине әртүрлі қабылдайды. Енді мен баяғыдан келатырғасын, өзінің алдында олардың енді жасын үлкендер бар, сосын бас инженер болған бар, неткесін әрине менің әрбір сөзіме мән береді. Өйткені қазір жағдай пандемия болды, жұмыссыздық. Мысалы біз Бұрғылау компаниясында 12 айдың, мысалы 8 айын жұмыс істейміз, 6 айын жұмыс істейміз, 6 айын 50% аламыз. Жұмыс қысқарту жұмыстары қысқарту болмай жатыр. Өзіңіз ойлаңыз, 2012-ден бері 2022-дің 10 жылдың ішінде жұмыс жоқ. Үйде отырған үшін 50% алады біздің жұмысшылар, инженерлер. Ал бүгінгі соңғы не бойынша 4 миллиард теңге олар ақша төледі. Ал 4 миллиардты компанияны қысқартпай адам айтып қойсын, амалсыздан кейбірде мен жұмыс берушімен енді рахмет айтпағанмен, ол мен түсінгенім жақсы көреді, мен оны осын түсінемін. Ал егер мен саясатым неде болса ол бұл, мысалы мен 50%-дан қарамаймын, қалай болса солай істе деп қаттырақ неге барсам, онда олар жұмысшыларды қысқарту несіне кірісіп кетуі мүмкін. Қысқартқанда 100 адамға жақсы болады, 50 адамға жаман болады. Енді Бекболат Кемалұлы, сонымен нақтырақ айтсақ, 12 талаптың бірі жалақы өседі, үстемақы өседі, сосын түнгі ауысым бойынша қайта есептеу жұмысы, жұмыстары, мерекелік демалыс күндері, мерекедегі ақшаның көлемі қаралатын болды, басқа жоғары өсетін болды. Мерекеге берілетін ақша бар, енді ол енді заңда жоқ нәрсе, ұжымдық шарт арқылы келетін нәрселер, бірақ берген ақшаның көлемі аз болғасын, соны қойғанбыз. Сосын одан да басқа тағы қандай сұрақтар еді, есіме шығып кеткен дұрыс. Әлеуметтік пакет бар ма? Әлеуметтік пакет, сол сұрақтар. Енді сосын бір сұрақ, одан да басқа тағы бір мана еңбек шартын қайта қарау керек деп, жұмысшыларды енді белгіленбеген уақыт қалу керек. То есть постоянно договор қалу керек. Ең бастысы негізі менің негізінде, сосын одан да басқа, мысалы, кейбір басшылар
үлкен қате жіберіп алады. Еңбек қатынасына байланысты емес, тәсілдерді қолданады. Қорқыту, үркіту, жұмыстан шығару. Кстати, ана конференцияда сол туралы көп айтылды. Сол жұмыс басшыларға шара қолдану сұрағы бір сұрақ болып тұрды. Неге? Біз ол сұрақтарды нетпесек, ақырында жұмысшылардың ол кішкентай нәрседен шығады ол. Ол жұмысшыларда отырады бір күні жарылатыны бар ғой да. Ең бастысы осы татуластыру комиссиясының арқылы әлеуметтік әріптестерде түсінді, жұмыс берушілер, жұмысшылар да түсінді. Әрине бұл жерде сіздің еңбегіңіз көп. Кәсіподақ орталығының Ақтөбедегі енді осы араласқан алдағы уақытта да жұмыстарыңызға жетістік тілейміз. Рахмет. Көп рахмет келгеніңізге. Тағы да наградыңыз құтты болсын дейміз. Бұл еңбегіңіздің бір бөлшегі. Алдағы уақытта да осындай марапатқа еңбегіңізбен еленіп жүре беріңіз деп тілек айтамыз. Енді мен бұл ұжымның еңбегі деймін. Енді ұжымның ішінде маған бергесін енді әрине кәсіподақ мүшелері болмаса менде болмайды. Сондықтан бәріміздің нәтижесі деп ойлаймын. Рахмет, жолыңыз болсын, сау болыңыз.